Кеңес әскерлерінің Ауғанстан Демократиялық Республикасына шығарылғанына биыл 35 жыл. Бұл айтулы дата кең көлемде аталып өтілуде. Статистикаға сүйенсек, Ауған соғысына интернационалдық борышын өтеу үшін 22269 қазақстандық аттанған. Олардың 924-і майдан алаңында ерлікпен қаза тапса, 1015 адам мүгедек болып оралып, 19 адам із-түссіз жоғалған. Тарихқа өткен ғасырдың ең ұзақ қан төгісі ретінде енген соғысқа еліміздің 3-ші мегаполисінен 700-ден аса азаматы аттанып, оның ішінде 21 жерлесіміз елге қайта оралмаған. Осыған орай майдан даласында ерлікпен қаза тапқан азаматтарды еске алуға арналған спорттық жарыс биыл екінші рет өз жалауын көтерді. Іс-шараның негізгі мақсаты мына биыл 35 жыл болды Ауған соғысының аяқталған 35 жыл болды және де сол соғыста қаза болған тек Шымкенттік емес, бүткіл республикалық өзіміздің сол соғыста қаза болған боздақтардың рухына деп арнап өткізіліп жатқан нәрсе. Екінші жыл одан кейін одан бөлек тағы да құдайы беріп жатырмыз, ас беріп жатырмыз. Және де мынау жоғарыда трибунада отырған жастар, осы жастардай дұрыс спортқа баулып, спортпенен шұғылданса, бір жетістіктерге жетсе, еліміздің көк байрағын жоғарыдан көтере берсе деген ниетпенен өткізіліп жүрген нәрсе. Бұл жерде енді Өзбекстан, Тәжікстан, өзіміздің сосын Қазақстан Республикасының барлық облыстарының спортсмендері келген. 410 бала спортсмен, 410 бала келді. Бұл турнирдің өтуіне ұйытқы болып, осыған демеушілік жасаған Шымкент қалалық күрес федерациясының президенті Марат Сапарбаев Марданұлына үлкен алғысымызды айтамыз. Шымкент қалалық спорт басқармасының басшысы Марат бауырымызға оған да алғысымызды айтамыз. Мына шын жүректен осы жастардың жетістіктеріне қуанышты болып отырмыз. Себебі мысалы еліміздің болашақ тәрбие елімізді өсіретін, көркейтетін осы спортсмендер болады. Біз соған сенімдіміз. Өйткені мысалы бәріміздің басымызда өткен нәрсе осы спорт шынықтырудың арқасында аман есен қызметімізді абыроймен атқарған азаматтардың біреулеріміз.